Hey достар, сіздермен бірге мен Бекзат, және менің апталық влогымның екінші күніне қош келдіңдер. Және қазір неге жарық, және де мен неге сабақ киімінде емеспін десеңіздер, өйткені мен бірінші парға, яғни мектептің тілімен айтсам, бірінші сабаққа барған жоқпын, өйткені ұйықтап қалдым. Және қазір сағат 9 болды, енді мен екінші парға, яғни екінші сабаққа барамын. Сағат уже 9:30 болды, мен қазір үлгермейтін сияқтымын. Мен негізі автобуспен барам ба дегенмін, сондықтан қазір үлгермесем, мен жерде мысық жатыр. Егер де үлгермесем, онда машина ұстауға придется. Ол бірақ көп ақша сұрайды, 400 теңге ма, 500 теңге ма. Енді қазір екінші пар бізде НВП, содан кейін бізде аймақтану деген жаңа пән қосылыпты, яғни жаңа сабақ. Енді соны бүгін бірінші рет қатысып көреміз. Не істейді, не қылады оны білмеймін, сондықтан бүгін айтамын қандай сабақ екен. Мынандай кезде, жарық кезде сабаққа барған бір түрлі екен, өйткені мен всегда сабаққа дала қараңғы кезде барамын. Бірақ влог түсіруге өте ыңғайлы, сендерге осылай сөйлеп бара аламын, өйткені таңертең қараған кезде мен дым айта алмаймын, просто сразу колледжде түсіремін. Сондықтан да мінекей мен жақта қазір күн, таң енді атып жатыр. Остановкаға барамын, егер де автобус сразу келмесе, онда машинаға отырып кете саламын. Жап жаңа автобус өтіп кетті қасымнан, егер де мен 1-2 минутқа ерте шықсам, онда үлгеретін едім. Өмір деген осындай несправедливый. Бізге жаңа уже алғашқы әскер дайындық бітті. Мен одан жаңа автоматтың құрылысын айтып 5 алдым. 9 құрылысы бар екен, соны тез-тез жаттап айтып беріп едім, соған 5 қойып берді. Енді қазір бізге ең соңғы сабақ аймақтану болып жатыр. Бұда біз не істейтінімізді білмейміз. Просто походу тек қана өзіміздің осы Маңғыстау облысы жайлы өтетін шығармыз. Типа әртүрлі жерлерді, тауларды деген сияқты. Неге осы соңғы бар, үшінші, содан кейін үйге барамыз. Наконец-то. Кабинетте біз бірінші рет келдік. Осы кабинетте отырған жоқпыз. Мінекей мына кабинет, мына жерде... Маржан, эй, Маржан, айтасың! Сенің каналың өмір бақи дамы берсін, екі каналыңда миллион подписчик, конечно же! Ой, мы борис, все сенің, обидно жалп қойдесь. Мен жаңа сабақтан шықтым, уже бітті, Құдайға шүкір, енді қазір мен супермаркет. Супермаркет емес, Абдидің ішіне келдім. Абдиді барлықтарыңызды білесіздер. Канцелярия сататын керемет жер. Ой, блин, лучше қоймай қояйын мына жерге. Біздің Маңғыстау облысындағы жалғыз Абдиіміз. Мына жерден қазір ручкалар. Менің алатын ручкалерім барлығы либо 2-3 күнге жоғалып кетеді, либо вообще жазбай қалады. Сондықтан да қазір нормальный бір ручка таңдап алу керек. Мен үшін мынандай ручка шығарып қойыпты, мойынға тағып алатын. Иногда алып кетем қасыма. Нормально жазады. Я думаю, что она пастасын. Пока что осы екі ручканы ала салам. На блокноттар әртүрлі. Бірақ бағалары өте қымбат тұрады. Мысалы мынаның өзі 3000 теңге. Үйге мына келдім. Енді қазір кино қарап жатыр. Мына жерден аты қандай еді? Рожденный после смерти ма, сондай бір деген. Типа обычный кино, ужас кино емес. Енді қазір осыны мінекей 40-50 минутына келіп қалдым мен жерден. Ұйқым қайтпайды, өйткені өте созылып кеткен кішкене. Енді қазір аяғына дейін көріп тастаймын, сонда сендерге айтамын қалай болды деген сияқты. Мен манағы киноны қарап болдым. Ол кино бір былайша айтқанда өте қатты қызық емес. Мағынасы жоқ, мағынасын түсінген жоқпын, не жайлы екенін. Ол киноны қарағаным өкіндім, лучше оның орнына YouTube-тан басқа видеолар қарап, или өзімнің обычный сериалымды қарай бергенім жақсы болатын еді. Және қазір мен тағы да YouTube-ты ашып қойдым. Әлі пока что ешқандай блогерлерімнен, мен жақсы көретін блогерлерім видео салмаған. Сондықтан придется обычный видеоларды қарауға. Қазір сағат 7-ден 8 кетіпті. Мен сабақ орындайын десем, ертең бізде қандай сабақтар болады? Ертең бізде математика болады, және бірінші пар ертең бізде дене, ал үшінші пар, яғни дене болады, математика болады, сосын мәдениет, мәт и коммуник деп тұр. О не екенін білмеймін, сондықтан ертең білесіздер. Біз екінші семестр болғандықтан бізге жаңадан сабақтар, яғни жаңа парлар қосылып жатыр. Кейбіреуін білмеймін не екенін. Және екінші жаңа каналымда
мың подписчик жиналыпты. Барлықтарыңа рахмет. Және мен негізі ол каналды сразу 2000-3000 адам жиналатын шығар деп ойладым. Егер де тіркелмесеңіздер, тезірек тіркеліп кетіңіздер. Тездетіп ссылкасы просто BigZatTube деп жаза салыңыздар. Или мен каналымдағы 3-ші видеоны қараңыздар. Канал жабылады деген соның ішінде сендерге айттым. Ақша тапқың келсе, қалған заттарыңды алғың келсе, онда сендерге бір сайтты ұсынамын. Сілтемесі комментарийде болады. Сондықтан сол сілтемемен кіріп, тезірек тіркеліп кет. Жерде менің мысығым әлі ұйықтап жатыр. Өзі осыныкі рахат, әйтеуір тамағын береді, істейтін ісін істейді, сосын келіп жатады просто так. Ертең менде группамда, алдындағы сіздер білетін шығарсыздар, менің шыққан влогымда, 4-ші ма, білмеймін қай влог екенін, 2-ші влог па, осының алдындағы, сонда сендерге айтқанмын, яғни киноға баратын кезде мен группаласым Іңкәрмен бардым, және соның ертең туған күні, прикиньте, 17-ге толады ол, ал мен енді осы жазда ғана 17-ге толамын. Және мына ақшаны қараңыздар, мынау бізде копилка, и ол полностью толып өткен. Оның ішінде коллеганда 5 теңге, 10 теңгелікте. Кухняға барайық, ол жақта не бар екен жейтін. Қараңыздар, мынандай бисквит бар, кеше Динаға барған кезде алғанбыз. Оның бағасы 400 теңге, үші үлкенде, үші өте тәтті, ішінде арахис бар. Жақта бізде өте тәтті, керемет күріш. Мен негізі ең жақсы көретін тамақтардың бірі ол күріш. Кім жақсы көреді, комментарийге жазып кетіңіздер. Мынандай салат бар, және мына жерде мынандай соқ бар екен. Сондықтан да қазір мен не істейтінімді білемін. Мына жерде өкінішке орай ыдыстар. Және мен алдында отырып, ұзақ ойланып, Алиэкспресстен заттар заказ берейін деп жатқан кезде, комментарийге адамдар жазған, типа, Қытайда дейтін вирус бар, оны ауруды білетін шығарсыздар. Және де, егер де сен Қытайдан посылка заказ беретін болсаң, онда соны жұқтыртып аласың деген сияқты да. Өзім ұзақ ойланып қалдым, лучше заказ бермей-ақ үйде отыра берейін, тыныш өзім заттарыммен бірге. Және қалай ойлайсыздар, егер де мен Китайдан, яғни Алиэкспресстен посылка заказ берсем, болады ма, или болмайды ма, соны комментарияға жазып кетіңіздер. Және мінекей, мен осылайша осы влогты жайлап аяқтай берейін, өткен сағат кеш болып кетті. Мен әрдайым айтамын өзіме, влогты ерте салам деп, бірақ всегда кеш салам. Кешірім өтінем, және жақын арада графикімді түзейтін шығармын. Және ертең тағы да влог шығады, среда күнгі, ертеңгі влог қызық болуы мүмкін. Сондықтан тезірек менің каналыма тіркеліп, колокольчикті басып, осы видеоны сала лайкты басып, аямаңыздар. Және менің екінші каналыма тіркеліп кетіңіздер, ертеңгі влогты күтіңіздер. Аяғына дейін қарағандарыңыз үшін көп-көп рахмет.